Айта берсін айтқанлар, гүнайымды алар, ойнағаным күлгенім, яныма қалар. Әні сондай әм басқа, бір мыңнан артық ноғай шыңларын, аңларын, әм халқиырларын өлімнен құтқарған ерау Дилавер Асманов Қырым маданиятында басқаланып, әнді иоғар өлшімдегілердің бірі. Озған телеберулерімізді білдіргенімізше көп болмай Қобан ноғайларының елшілері халқы ирауы Дилавер Асмановтың мерекелік кешілігінде қатынасып, яңы танысыларды беркітіп келділер. Ноғай халқының фольклор байлығының әмқазынасының соқпағы өлен басып, даңыл-даңыл шөлерді адасып, йойылып қалмады. Қара ерге ыз салып, сол елді бұын бөші аяғын қаты басып, адымлайтаған шайырлар әм ираулар бар. Юз йылықлар арттағы сазды тірілткен әм янландырған Дилавер Асмановтың бай яратушылығы ноғайдың өзегі әм үрегі. Мен бек қуандым мына бұл ақ қобандан келген ноғайларға. Чүнки 900 километр анда бастырып келмек үшін артқа қайтпақ та бар. Мен болдыңызсыз мына бұл мен юбилейімнің. Оның үшін бек сеуіндім, қуандым. Анда да көтердіңіз мен неге? Асман қажы. Бірталай қышақлар тақтыңыз, шалмалар тақтыңыз, анда қылышлар тақтыңыз. Анда халық та шашып қалды, қырым татар халықлары. Көзіңіз көрдіңіз, не де болды, я? Көтердіңіз деген сөздің ноғай тарихының тереніне кете таған ұлы әмкие манесі бар. Әуелде Алтын Ордадың, Ноғай Ордадың сыйлы руларының мырзалары ханды ақ кезге олтыртып, өрге көтеріп, алтын тақтың ханы етіп беркіткенлер. Сол үкіметлік құрылтайға бары еті қырал ұйылған. Хан Құранман ант етіп дуа оқып, мырзалар ақ кездің дөрт мүйісінен ұслап, ханды тәңірге көтергенде хан хан деп саналған. Ноғай ордадың заманынан қалған көтер деген сөз Қобан ноғайларында әлігі заманда да қолданылады. Сөз үшін қайбір той яды игілік болса, қардаш қауымлары көтерді дейділер. Яды болса, тойға келген қонақларға көтеріңіз яспан қызды деп айтадылар. Заманның барысымын, ханларды көтерген ақ киізлердің орнына ақ қойдың терін яда ақ қазбалынды құланып басладылар. Бұынлерде Қобан ноғайларының тойларында кеншекті табаншаға бастыру бұрыннан еткен әдет. Табаншамын байланысылы болған қажаулы Аль Дамбайға Ресейдің бірінші президенті Михаил Горбачев қонаққа келгенде түзілген еді. Ноғай термесіне кірейіктен алдын, Горбачевтың алдына әдеттегінше ақ қазбалды төсеп, бейімеге ойнамаға шақырдылар. Бізім әдетлерді яқшы білмеген Горбачев ақ қазбалыға аяғыман баспаға аянып, тізінен шөңіпкен. Ама Қырым ноғайларының тарихына қайтып хабарлағанда, 1428 елдан алып 1783 елға дейін Қырым ханлығында 48 хан ауысқан. Түрлі өмірлерде яшаған өкіметтің ісілерін жүргізген ханларды Герай деген өктем хан руының аты бірлестіреді. Әңді әлеметі, әлігі заманда Лондонда герайлардың тұқым әулеті Қырым тағының ызаланушысы Джезар Герей яшайды. 2-3 күннің ішінде мұнда келіп Қырымға мына Расулла адамдарға расқан ноғайларымызды көріп көзімізбен ах, біз Надияда жалғыз туып екеміз бар мұнда ноғайлар сөйледі кім олар біз ноғайымыз деп сайлады а жазыладылар татар болып жазылады но олар енді өзлері Енсі біз ноғаймыз деп өзін көтергісі келеділер. Біз де соны арғай ярдам етсек, со бізім икон борышымыз онарын алында. Не ярасық адемлер, не ярасық адетлері, ерлары, онарды ұзақ-ұзақ замандан мұтпай сөйлеудікім ерістеділер. О икон өктен бізге. Міне, Мен бірінші келіп мында Қырымға өзім көзіммен көрдім сой адамдарды, яс-яс адамдарды. Көзі ясы шығып айтадылар, біз ноғайлармыз, біз де сізбен
қатынаңыз келеді, бізде сіздей болып юргымыз келеді, ноғайатымызды ёйтпеям үшін бізге де бір ярдамлар етіңіз, келіңіз мұнда қатынаңыз деп. Ой, көн бізге көн өктімікке тұтырады ең. Бәлінші юзилықлардан соң Қобан ноғайларынан бірінші болып Қырымның кие топырақларын көзілемеге, байланысларды яңыдан түзбеге, ноғайдың белгілі әлімлері ел алғанлар. Олар тарих әлімлерінің докторы Рамазан Керейтов, филология әлімлерінің кандидаты Мариям Булгарова. 2004 жылда Симферопольді халқылар ара бірінші түркологиялық симпозиум озғарылған еді. Әлімлік амалламада Азия ем Европа қыралларынан әлімлер қатынастылар. Олардың арасында бізім Амирбидің қызы Мариям. Біз конференция келгенімізде бірінші адам болып Қырымда. Ең бірінші адам болып саламлаған ол Февзи Якубович Якубов. Февзи Якубович Якубов Қырым үкіметлік инженерлік педагогикалық университетінің ректоры болып келеді. Өзі ол техникалық ілмілерінің докторы. Қырымда белгілі ямағатшылық әрекетшісі. Ол бізді расқанында мен ішімнен ойландым, ол ноғай болар еште деп. Конгрестің бірінші күнінде ол өзіне бізді шақырып, кабинетінде барымызды ерлестіріп, барымызды тыңламаға сүйді. Неге десең, түрк дүниясынан тыс қыраллардан келген елшілер бек көп еді. Ол барысында өз тілдерінде сөйлеген сүйді, тыңламаға сүйді. Барымызды тыңлағаннан соң ол айтты, мен сізді тыңладым, сіз барыңызды өз түрк тілдеріңізді сөйледіңіз. Бек яраттым, бек сүйіндім, қалай баймыз, қалай тіліміз шевер. Емде ұзын берсеңіз, мен өзімнің жалпақ ноғай тілімді сөйлерім деді. Сол заманда мен өзімнің ойымды тура екенін сол заманда аңладым. Ноғайдың жалпақ тілінде Фивзи Якубов бек яқшы сонымен біргесіне терен ойларын тақпақлап сөйліп білгенін біз Ерау Делевер Асмановтың мерекелік кешілігінде сол сәтлі сездік. Фивзи Якубов өмірден өмірге арқадан арқаға етіп келген халқ әйел әдетлерін шебер тілдің көркін құртпасқа бермей тағанлардың бірі. Егер де яш екенде, аяғы енді шыққанда, чөлде жалаңаяқ жүгіріп жүрмеген бала оңға айтты ол. Атлар ойнап жүргенде жүгіріп бар, атының үстіне секіріп мініп жігенсіз атыны тоқтатпаған жігіт ноғайту. Ілкі бәрде гүллер ашылғанда чечек жырып, жиіп жырып ноғай жырларын жырламаған қыз ноғай қызы тұл. Көйдешілер топланғанда ең яқшы шынны айтып өзіне яқшы ноғай ағай тапмаған қыз ноғай қызы тұл. Енді кім ноғай? Мен айтайым шымды сізге. Ор қапсында, яшылар үшін айтамын, ор қапсы перекоп. Қырымға ор қапсынан кіргендер. Бүгін дейлер әбетте, оның үстінден дәйірлер. Ор қапсына, Қырымға кірге тұрғанда, үшіп тұрған атқа, біздің тарихи Тоғай би ханымызының тіклеуін қойған егіт, ана ол ноғай. Сау болыңыз. Қырым үкіметлік инженерлік әм педагогикалық университеттің ректоры Фивзи Якубов оқу отанды өрлендіру, күшлендіру бойынша айлық көп ойлары бар. Сөз үшін тез арадан университетті түрлі мүлетлердің ясылқасына қаратылған полиэтникалық мәдениет орталығы әрекетлік басылық. Интернет тыншаю бөліклерімен біргесіне орталықта спорт бөлігі, халық әрекетіне үйрету күплер, дүниялық өлшемлі кітапханалар түзілмек. Ноғайлар өз мәдениетімен білесем, енді чәріге көрешті, күтелер, нетелешті, неде Романияда бірқач жиынтықлар шыға, газетлер шығанда, енді теміз ноғай шывесінде, ноғай тілде, неде. Мында да
мына түнин сауыңыз келгениңиз үчүн энди чок минидарым, чок кубандырдыңыз деп келгениңизден. Мына Дилавер Усмановун биздин белли немиз, юржумуз ве нелерине Жемил Кариковне берабер, биз секарымызден берабер. Ногай түркүлөрүнө топлап, мына диск чыгардылар, мына Зекериян жардамы менен. Ошондой нелер түркүлөрүн неси болочак, жыйынтыгы болочак, чыгарылачак иште. Да, көздө туталар бул эшелер. Эбет, мен өзүм театрда чалышам, профессионалдык артистмин, режиссер таасилимде бар. Менде иншалла энди кызмат болсо, ногайча спектакльдер нетмеге салыштырмага да бөлө бир авеслигим бар иште. Биздиге чакыруу келгенде биз асыгып мында келдик. Эми келген заманда биздин кырымман байланышларыбыз бир сезилди. Биздин алдымызга конокторду алдыларына чыгып, Расих деп алдымызга чыктылар. Зекерия, Исмет, Рефат. Ол бурунга дейт. Неге десе, конок келик болса, ярты жолго онун алдына чыгып, конокту үйгө акыритаан угая дейт бер. Сонун себеп биз кайерде турабызды издеп, нетип кыйналмадык. Бизди конок байлар чакырып, акелип орнастырдылар. Ас ширтлер. Бул зат ата-бабалардан калган адеттердин бириси. Эр кайратланса экөө болар дегенше бунлерде кырым ногайларынын эпшилиясы халкын өлчөмсүз сүйүп канын янын бермеге азыр эр баатыр Зекерия Халитовтун улуу жардамы менен кырым ногайларынын маданияты, аң байлыгы аста акырын көтөрүлөт. Дүйнөнүн түрлүү мүйүслөрүндө жашай турган ногайлар менен байланыштар эми айкасуулар беркейди. Мы делали все, чтобы специально приглашали вас, чтобы завязать, чтобы эти связи были крепкими, чтобы ногайский народ объединился сегодня культурой. С Дилавером Усмановым, с Исметом Шехзаде, Кариковым Джемилем стараемся вот все это раскопать и восстановить в том виде, который она была сотни лет назад. Зекерия Халитов пан Аккубаннын ясы республикалык налог инспекциясынын кулукшусу Элдар Карасов бири-бирин эч көрмөгөндөр. Ама телефон, интернет аркылуу эки яз өзлөрүнүн күндөлүк аракетликлеринен башка ногайлардын сурооларына багышланган ямагачылык ишлерди бардырмага умтуладылар. Моя дружба и знакомство с крымскими ногаями началась благодаря диску Ногай Бейте. Я хочу его показать. В данном диске содержатся народные песни крымских ногайцев. Этот диск нам попал в 2004 году, после поездки Майи Булгаровой в Крым на симпозиум тюркологический, и во время которого она на одном из рынков увидела диск, в названии которого было слово «ногай», что ее заинтересовало. И купив этот диск и привезя сюда, она нам его показала, нам тоже стало очень интересно, что же это за диск. Вот. А в 2004 году всем известно, что проходил фестиваль ногайской национальной культуры международный в городе Махачкала, Республика Дагестан. И нам было интересно, а попадут ли крымские ногайцы на этот фестиваль. И у нас появилась идея пригласить этого исполнителя, Дилавера Усманова, автора этого диска, на этот фестиваль. И один из дисков мы отправили организаторам этого фестиваля в Махачкалу, на что мы получили ответ с благодарностью. Они очень хотели бы пригласить исполнителей из Крыма, им тоже очень интересно слышать искусство, культуру, народные песни крымских ногаев, которые являются носителями древней культуры ногайцев. Элбетте тек Дилавер Усмановтун диски баспаланып чыккан орталыгы аркылы ырауды таппага Элдар Карасов кайлак ауыр болду. Ама бакты балинши 100 жылдыклар артта айрылган ногайларды бас коспа сүйдү. Сүйтүп бирнеше күндөн Кырымнан тел согулду. И действительно, через некоторое время нам позвонили с Крыма по поводу этого фестиваля. Это звонил не сам автор, это звонил его друг, спонсор, бизнесмен
Закирья Халитов, который выразил большую заинтересованность в этом фестивале, в проведении этого фестиваля и в участии крымской делегации в этом фестивале. Вот. И мы от имени организаторов их пригласили на этот фестиваль и дали им координаты с организаторами, благодаря чему впоследствии на этом фестивале была представлена культура крымских ногайцев. Я очень рад, что я предложил свои усилия, и в этом есть моя лепта. Дилавер Османовтың мерекесінде ерау қолына ноғай домбырасын алып, ноғай бейтлерін ерлағаны бізім көз алдымызға әуелгіда келіп, дертті өктемлікке көзді ясқа толтырды. Сонымен біргесіне, халқымыздың бұрынғы саз алаты домбыра Қырым ноғайларында да сақланылған екен деп сейігіміз қалды. Ама бізім ойымыз яңылсыл еді. А предыстория такая, что побывав на фестивале в Махачкале, крымская делегация, ее тоже в свою очередь поразило выступление наших артистов, то есть домбристов, которые выступали на домбре. И звуки домбры им вызывали у них какие-то такие, задевали их струнки души, вызывало ощущение древности этой музыки. И им очень захотелось возродить и в Крыму исполнение, искусство исполнения на домбре. Вот. И мы были рады им помочь и подарили им эту домбру, которую, кстати, прислали из Казахстана нам, Айманов Артур. Махачкалада ноғайлардың бірінші саудуниялық фестивалінде Қырым әм Қобан ноғайлар арасында түзілінген байланыслар күннен-күнге күшленіп беркейді. Кемеге мінгеннің тілегі бір дегенше, әлгі заманда бар ноғайлардың тарихлық дұрыслықты қайтару, тілді, халқ әдетлерді сақлау біріктіреді. Солдыда, Қырым әм Қобан ноғайлар арасында кітап ауысу, мәдениетті сілеген адамдардың табынышына қуану, мүлетлік құтты көтереді. Йоғарда айтылған сөзлерді шаятлайтағаны сол бұ телеберуді әзірлейтаған уақытларда біз Қырым ноғайларынан дертті өр өткен алтыннан артық сауғаларды алдық. Олар тарихлық мақалалар кірген журнал әм Ерау Дилавер Османовтың яңы шыққан «Халқ ерлар» дискі. Журнал болса тап, 100 юлықлардан өтіп, ханнан келген шертнемеге аңламын кепті айтқанда хатқа сайды. Оның тысын ханлардың мұқыры беркітеді. Журналды келбақлаған суретші Қобан ноғайларына яқшы таныс. Қырымда, Сау Украинада, Ресейде көплеген тыс қыралларда белгілі Исмет Шейхзаде. Менің ойымша енді айқасулар болыр деп ойлайман, неге десең, мәдениет тармағындағы айқасулар олар тыншылыққа келеділер, халқыларды байытадылар. Сонан себеп менің ойымша мына бірінші адамлар етіліп тұрылар. Февзи Якубайш Якубовтың ярдамыман, Исмет Шейхзадедің ярдамыман. Сол мәдениетке ярдам еткен Закария Халитовқа, оға айырым сау бол айтпаға сүйемен. Дилавер Османовтың ярдамыман. Біздің арамызда көп айқасулар болайық. Yeah.
көрген білдім соң.